жалғастырамын, ақшаны жұмсай білмесе қарыз алмасын. Сыртқа берешекті игермеген мемлекеттік органдардың тікелей басшылары жауапкершілікке тартылады. Бюджет заңнамасын жетілдіру бойынша заң жобасына мәжіліс депутаттары осындай түзету енгізіп, бірінші оқылымда мақылдады. Тақырыпта тілшіміз Саят Ермек тарқатуға дайын. Саят. Қайырлы күн, яғни алмақтың салмағы министрлер кабинеті үшін ауыр болайын деп тұр, солай ма? Айжан, дәл айттың, есесіне сырттан алынған берешекті бейберекет жұмсауға тоқтау қойылмақ. Есіңде болса, осыдан шамамен жарты жыл бұрын Қазақстан екі бірдей Азиялық банктен жалпы сомасы 1,5 миллиард евро болатын қарыз алған еді. Ақша әлеуметтік осал топтарды қолдауға, пандемияның салдарымен күресуге және бюджет тапшылығын жоюға бағытталады делінген. Қарызға алынған осы әрбір евроның мақсатты жұмсалуына шенділер енді басымен жауап беретін болады. Бірақ ұлттық экономика министрі таныстырған алғашқы нұсқада, құжаттың алғашқы нұсқасында жауапкершілікке меморганның бірінші басшысы немесе оның орынбасары тартылады делінген. Алайда немесе оның орынбасары дегенмен мәжілісмендер бұл формулировканы құптамады. Сұрау тек басшыдан болуы шарт деді олар. Қаржыны игермеген үшін жауапкершілік анық болуы тиіс. Оны заңда нақты жазу керек. Сіздің нұсқаңызда не басшы, не оның орынбасары жазаланады делінген. Мұндай әркелкілікті жою үшін депутаттар ұсынған түзетумен келісу керек. Ақшаны жұмсай білмесе, сыртқы нарықтан қарыз алмасын. Өйткені оны ертең болашақ ұрпақ төлеуге мәжбүр болады. Болашақта елімізге, халқымызға жүктеліп жатқан қаржы ғой ол. Шынымен де қарызды шенділер алады, ал ол салық төлеушілер, яғни сіз бен біздің қалтамыздан өтеледі. Қаражаттың дұрыс жұмсалмауы өз кезегінде бюджетке қосымша салмақ түсіреді. Сондықтан мәжілісмендердің түзетуімен ұлттық экономика министрі Әсет Ерғалиев ойланбастан келісті. Сондай-ақ депутаттар жергілікті бюджетке түсетін қаражатты болжау тәртібін әзірлеп бекітуді тікелей әкімдіктерге жүктеуді ұсынып отыр. Одан қалды сол әкімдіктерге үшінші тұлғалардың қарыздарын өз мойнына алуға қатаң тыйым салу көзделген. Ал бюджетті нақтырақ жоспарлау үшін үкімет енді жыл сайын талдамалық есеп, яғни анализ әзірлейтін болады. Бюджеттік тәуекелдер мен мемлекеттік қаржының тұрақтылығы туралы есепті жыл сайын парламентке республикалық бюджетінің жобасымен енгізу ұсынылады. Макроэкономикалық, демографиялық, қаржылық және басқа да тәуекелдердің талдауы қамтылатын болады. Еске салайын, елдің 3 жылдық бюджеті күні кеше үкімет отырысында таныстырылған болатын. Оған сәйкес билік 2021 жылы шығыстарды 1 триллион 300 миллиард теңгеге ұлғайтты. Бюджеттің құрылымдалуы экономикалық өсімді 3,1%-ға дейін ұлғайтуға және жалпы ішкі өнім номиналын 77 триллион 800 миллиард теңгеге жеткізуге мүмкіндік береді деп болжанған. Мұнда бюджет мұнай бағасы үшін барреліне 55 доллар, ал валюта бағамын 1 долларға шаққанда 425 теңгеге теңестіріп есептеген. Бүгін мәжіліс 2021-23 жылдарға арналған бюджетті қарастыруды бастады. Алдағы 3 жылда қазына қаржысының қайда және қалай жұмсалатынын депутаттар майшаммен қарап, 2 маусымға дейін өз қорытындыларын ұсынуы тиіс. Айжан. Я Саят, бір білерім, қазіргі кезде Қазақстанның сыртқы қарызы 35 миллиард доллардан асқан.